Просто кешірші, мен қайдан білейін? Ол кезде білесің ғой, Мөлдірді қызғанып жүрдім, жынданып звондап шақыра саптым. Анауың да қызық екен, келе салады екен да. Е, Досик, ладно. Болатын нәрсе болды, өтетін нәрсе өтті. Бірақ мен бүгін Мөлдірді кездесуге шақырдым. Бір Камила не істеймін? Камиламен бірге барсаң болмайды, иә? Ойнап айтам, ойнап айтам. Былай істейміз. Сен Мөлдірмен кездесуіңе бара бер, Камиланы мен өзіме алам. Ақыры мен бүлдірдім ба, косякты өзім жабам. Точно? Точно. Кеттім мен онда. Болды. Камиланы саған тапсырдым. Болды. Е, қисық бас. Шөтті кім жабады? Сенің қылығың жамайтын жан жарығын сезесің бе, сенім тұнығын байқамай бар қылығын. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте. Не подскажете, в каком номере проживает Мажитов Арсен? Извините, мы не можем давать личные сведения наших гостей без их разрешения. Ну, а кто может мне помочь? Я могу. Айғай сап шула мен қырсық кейде. А вы кто? Камиласыз ба? Я. Менің есімім Досжан, жай ғана жаным дей берсеңіз болады. Арсеннің компаньонымын. Ну, а Арсен қайда? Арсен, кешірші, көп күтіп қалдың ба? Жоқ, 2 сағат көз алдымда өте шықты. Мынау не? Басында мороженое болатын, қазір білмеймін. Рахмет. Кстати, бүгінгі баратын жер саған ұнайды деп ойлаймын. Мөлдір, бүгінгі баратын жерді мен айтамын. Тем более таңдап қойдым. Қойшы, ол қандай жер? Сюрприз. А, оған дейін бізді түскі ас күтіп тұр. Жарайды. Жүр. Арсен қайда? Вы мне скажете или нет, где Арсен? Так, Арсен? Тихо! Естіп жатсыз ба? Қаланың бәрі шулап жатыр. Түркістанға ең әдемі қыз келді дейді. Походу, сізді көріп қойды. А что, Түркістанға вообще әдемі қыздар келмей ма, не? Келеді. Просто олардың барлығы ол қыз қазір Досжанның қасында деп шулап жатыр. Ладно, сонымен, где он? Ой, не болды сонша Арсен деп? Арсен лечениеда, ем қабылдап жатыр. Пока оны мазалауға болмайды. В смысле, а мені неге шақырды онда? О, мен қайдан білейін? Арсен маған тапсырды. Сізді күтіп алсын, қыдыртсын деді. Ой, не надо, я сама как-нибудь обойдусь. Айналайын, я сама как-нибудь дегендердің барлығы басына орамал тағып алып, есіктің алдын сыпырып жүр. Че, серьезно, что ли? Конечно, әдемі қыздарды қалдырмайды бізде. Алып қашып кетеді. Ты чё? Ну ладно. Вот. Все, так что қасымда жүр. И куда мы пойдем? Ну енді мына түріңменен сен Арыстанбап пен Қожа Ахмет Яссауиға кіргізбейді. Но құдайға шүкір, қалада баратын жер көп. Для начала тамақтанып алайық, иә? Так, жүріңіз.